Биылғы жылы Ивне Арстанұлы Бөкетов атындағы Қарағанды университетінде көптеген жақсы іс-шаралар өз орнын тапты. Енді соның аясында бүгінгі күні байқаған шығарсыздар, университеттің белгілі ғалымдары, оқытушылары, оның ішіндегі жас докторанттары осы университеттің ішке бөлінген гранттарының иегері болып жатыр. Оның аясында былтырғы жылы бөлінген гранттардың есебі тыңдалып, биылғы жылы сол гранттар еселеп өскенін көріп отырсыздар. Бұл университеттің басшылық тарапынан біздерге бөлініп жатқан өте зор мәртебе деп есептейміз. Бұның бәрі белгілі. Әрине, ғылым мен білім, оқу мен тәрбие әр уақытта бір-бірімен қатар жүреді. Соның аясында осы ғылымға бөлініп отқан, ертең күні бір ашылмай қалған жаңалықтарды қайтадан ашу үшін мүмкіндік берілетін бір жақсы іс-шара болып тұр. Соның көлемінде біраз биылғы жылдың аяғында, 2022 жылдың аяғында көптеген ғалымдарымыз өздерінің жаңалықтарын аша біледі. Өздерінің жаңадан ашылмай, табылмай келген материалдарды табады. Мынау жастарды тәрбиелеуге, рухани бағытта баюға өте көптеген мүмкіндікті жасайды. Сондықтан осындай университеттің тарапынан бөлініп жатқан грант және де ары қарай үлкен мемлекеттік тарапынан бөлінетін грантпен жалғасын тауып кетеді деп ойлаймыз. Барлықтарыңызға көптен көп